Қоғамдық қордың мұндай орталық ашу бастамасына облыстық басқарма қолдау көрсеткен. Суицидпен күрестің сан қырлы әлеуметтік, психикалық астары бар. Бұл бағыттағы жұмысты ширату үшін мектеп психологының кәсібилігін арттыру күн тәртібіндегі басты мәселе. 2018 жылдан бастап Ақмола облысы бойынша 18 жылы 9 жаңа өзін-өзі қол жұмсау суицид фактілері болған. 22 суицидке жаңа ұмтылған балалардың фактілері болған. 19 жылы 5 жаңа баладан айырылды біз осындай суицид фактісі бойынша. 20 жылы осындай фактінің 9 тіркелді. Осы биылғы 21 жылдың басы осы қаңтар айынан бастап 5 фактісі тіркеліп отыр. Білім фондейшн қоғамдық қорымен 2017 жылдан бастап білім басқармасымен бірлесіп аудандық қалалық білім бөлімдері жұмыстар жасап жатыр. Араларымызда шарт та бар. Ол кісілердің ең негізгі көмегі мынау мектептердегі психологтарға көмек көрсету тұрғысынан, сосын жаңағы осындай суицидке бейімді балаларды анықтап. Білім фондейшн қоғамдық қоры былтыр өз өзіне қол жұмсаған екі жеткіншектің психологиялық ауытқушылығын анықтаған, тек олармен жұмыс жүргізуге ата-аналары рұқсат бермепті. Мектеп оқушылары өздігінен психологқа жүгінуден жүрексінеді. Себебі бала құрдастар арасында күлкі болудан қорқады. Психологпен жұмыс істеуге ата-аналар арасында да құлшыныс аз. Сегодня мы презентуем областной фронт офис. Біздің орталықтың мақсаты кәмілет жасына толмаған балаларға психологиялық көмек көрсету. Біз тікелей суицидтің алдын алуға бағытталған жұмыс жүргіземіз. Жас ерекшелік психологиясына сәйкес 8 сыныптан 11 сынып аралығындағы оқушылар өз-өзіне қол жұмсамауға бейім. Біздің жұмысымыз қалай жүргізіледі? Біз балалармен тікелей жұмыс жүргізетін психологтармен байланыс орнатамыз. Балалар арасында психологиялық тест, сауалнамалар жүргіземіз. Егер суицидке бейім балалар анықталса, олармен олардың ата-анасымен жұмыс жүргіземіз. Облыс аумағында мұндай 4 орталық ашылған. Олар Атбасар, Степногорск, Нұрсұлтан, Көкшетау қалаларында орналасқан. Бұл орталықтар қауырт желі арқылы тәулік бойы көмек көрсетуге әзір. Өңірде суицид қаупі жоғары жас ерекшелік тобында 35 000 бала бар. Ауғанбек Манарбекұлы, Бауыржан Смағұлов, Фархат Есмағамбетов, Көкше ақпарат.